Шымкенттегі көрме орталығында республикалық кітап фест фестивалі басталды. Тұңғыш президент күніне арналған іс-шараның өтуіне қалалық ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасының рухани жаңғыру бөлімі ұйытқы болды. Кітап фестиваліне шаһардың зиялы қауым өкілдері, жастар мен оқушылар қатысты. Қалың оқырманның кітапқа деген қызығушылығын ояту мақсатында Нұр-Сұлтан, Алматы, Қарағанды, Шымкент қалаларының баспа үйлері мен кітап дүкендері оқырмандарға жаңа туындыларды ұсынды. Кітап фестивалінің ашылу салтанатында сөз алған Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан адамның ақыл ені болған кітаптың құндылығына тоқталды. Осы арқылы өскелең ұрпақтың рухани адамгершілік білімін арттыру жайын тілге тиек етті. Кітап оқуды насихаттау, кітап оқу мәдениетін насихаттау, жалпы білімді насихаттау, өздеріңіз кітаптарды алып, болмаса үйіңіздегі кітаптарды алып келіп, мына тұрған сандыққа салсаңыздар, аз қамтылған отбасы балаларына, көп балалы отбасыларға сол кітаптарыңыз балаларға базарлық атты акциямен жолданатын болады. Осы іс-шара барысында Кемеңгер дана көшбасшы кітабының таныстырылымы өтті. Тұңғыш президент күні мерекесі қарсаңында оқырманға жол тартқан жаңа кітап жайында елбасының сыныптасы Роза Төлемісова тұңғыш президенттің ерен еңбегін дәйекті пікірлерімен жеткізді. Іздегеннің бәрі мынау ғажайып құрылғыда бар емес пе? Кітап адамзат баласының баға жетпес асыл құндылығы, ғылымның қайнар бұлағы. Күш білімде, білім кітапта деген сөзді тек айтылмаған. Кітап білім мен мәдениеттің биік белестеріне жетелейтін тәрбиелік құрал екенін ұмытпауымыз қажет. Бұл фестиваль айрықша дер кезінде мынау халықтың жалпы еліміздің кітап оқуға деген бір санасының төмендеген сәтінде жарқ еткен бір аса ірі құбылыстық факт болып, тарихи факт болып табылып тұр. Жалпы кітап оқу адамның ой санасын өсіреді, дүниетанымын кеңейтеді. Ал Шымкентте өтіп жатқан республикалық кітап фест кітап фестивалі 5-9-ға дейін жалғасады. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24 Шымкенттен.